армысыздар ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат студияда ақерке бектас мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаевтың жарлығымен алматы облысының әкімі болып қанат бозымбаев тағайындалды облыстық мәслихат депутаттарының келісімінен кейін өңір активіне қанат бозымбаевты президент әкімшілігінің басшысы ерлан қошанов таныстырды қанат бозымбаев 1969 тоғыз жылы алматы қаласында дүниеге келген қызметтік жолын экономист болып бастаған ол екі өңірде әкім болды 2016 2019 жылдар аралығында қазақстан республикасы энергетика министрі қызметін атқарды 2019- жылдан осы уақытқа дейін қазақстан Республикасы республикасы президентінің көмекшісі болды президент әкімшілігінің башысы жетісу өңірін жеті жылдан аса басқарған амандық баталовтың ерен еңбегін атап өтіп облыстың әлеуметтік экономикалық дамуына қосқан үлесін тілге тиек етті мемлекет басшысы амандық ғамбасұлының қызметін өте жоғары бағалап отыр және өзінің үлкен алықсын білдіруді маған тапсырған болатын мемлекет басшысының жарлығымен қанат аблдабергенұлы бозымбаев алматы облысының әкімі болып тағайындалды қанат олдабергенұлы бәріңіз жақсы білесіздер осы өңірдің тумасы аймақ басқарудағы тәжірибесі мол жамбыл мен павлодар облыстарының әкімі болды өздеріңіз білесіздер Кебок компаниясы мен самұрық мемлекеттік холдингін басқарды энергетика министрі болып көп жыл ойдағыдай қызмет атқарды көмірсіз өмір бірнеше аймақтың халқы пеш шағып үйін жылытуға қатты отын таппай отыр оның үстіне көмір бағасы да тым қымбат бүгін осы өзекті мәселе бойынша мәжілістің жалпы отырысында ерлан саиров депутаттық сауал жолдады оның айтуынша көмір бағасына ортадағы делдалдар қатты әсер етеді көмірді жеткізу үшін вагондардың жетпей жатқаны да үлкен проблема көмірдің бастапқы бағасы 7800 теңге болып белгіленсе де алматы ақмола қызылорда қостанай шығыс және солтүстік қазақстан облысының халқы тоннасын 25-30 мың теңге ...ден сатып алуға мәжбүр депутат ауыл халқы үшін нормативтік көмір қорын дайындауды оның бағасын қалыптасқанда ашықтықты қамтамасыз етуді және вагон санын көбейтуді ұсынды еліміздегі тауар биржалары екі деңгейлі жүйеге көшеді бұл қадам биржалық сауданы жетілдіруге және дамытуға серпін береді бүгін мәжілістің жалпы отырысында осы салада қандай өзгерістер болатыны талқыланды бүгінде елімізде 19 тауар биржасы тіркелген 2009 жылдан бері биржалық келісімдер саны 50 есеге өсті дегенмен осы саланы одан әрі дамытып заңнамасын халықаралық стандарттарға сай ету керек сондықтан сауда және интеграция министрлігі бірінші кезекте тауар биржаларының екі деңгейлі жүйесін енгізіп жарғылық капиталын ұлғайт ұсынып отыр сондай ақ жалық сауданың бірінғай қағидаларын бекіту көзделген министрлік әзірлеген заң жобасында жадағы келісімдерді сақтандыру мәселесі де қарастырылған бұл өзгерістер жалық сауданың тұрақты нарығын қалыптастыруға адал бәсекелестікті арттыруға және жалық келісімдердің ашықтығын қамтамасыз етуге мүмкіндік береді деп күтілуде қарағанды облысында көктайға ақсалдарынан жолдарда көлік қозғалысы қиындады балқашқа барар автобанның ақсу айулы, ақшатау елді мекендері аралығында асфальтқа мұзғатты. тіпті жүк көліктерінің бірі аударылып қалған кешегі күні қар ерсе бүгін ауа температурасының төмендеуі мен бұрқасын салдарынан жолдар көктайға қайналды. облыстың кей аумақтарында 20-28 метр секундқа дейін жел соғып тұр синоптиктер ертең де осындай ауа райы әзірге жолдарда шекке қойылған жоқ контрабандалық жолмен тауарды шегарадан өткізбек болған қырғыз азаматы ұсталды ол қытайдан қырғыз республикасына алтынкөл жол кеден бекет арқылы балалар мен спорттық аяқ киімдерді тиеп әкетпек болған тексеру барысында тауардың ешқандай рұқсат құжатынсыз декларациядан өтпеген анықталды алынған тауардың жалпы сомасы 73 миллион теңге қылмыскерге 2 миллион теңгеден аса айыппұл салынды барлық тәркіленген тауар мемлекеттік бюджетке кіріс ретінде аударылмақ қызылорда облысында бір айда 78 сегіз өрт оқиғасы тіркеліп тілсіз жаудан екі адам қаза тапты қайғылы жағдай қаладағы жеке тұрғын үйлердің бірінде болған мамандардың айтуынша өртке көбіне үйдегі пештерден шығатын ақау себеп тұрғындар әсіресе газ құрылғыларын пайдалануға қауіпсіздік талаптарын сақтамайды оқыс жағдайлар түгелі жер үйлерде болған соңғы жылдары облыстағы төрт мыңға жоқ жеке тұрғын үйге көмір қышқыл газын анықтайтын арнайы құрылғы орнатылған десе де өрт азаяр емес өткен тәулікте елімізде 1502 адам коронавирустан емделіп шықты 905 адамның індет жұқтырғаны птр тест арқылы расталды ал вакциналы бойынша бірінші дозасын 8 миллион 662 жүз тұрғын қабылдады екінші компонентін 7 миллион 987 ға жуық адам салдырды вакцинаның екі компонентін толық алғандар бойынша алматы қаласы көш бастап одан кейін түркістан облысы үштікті шығыс қазақстан отыр айта кету ерек, жасыл статусты қатарына тағы бір өңір елімізде коронавирус індетіне қарсы ревакцинация басталғалы шымкент қаласында 2000 мыңға тарта екпені қайта салдырды олардың 700-ге жуығы балалар ал 200-ден астамы аяға ауыр елі. ревакцинация алдымен медицина қызметкерлері педагогтар студенттер күш құрылымдарының қызметкерлері мен 60 жастан асқандарға салынды сондай ақ иммунитеті төмен жандарға да екпе салынады ревакцинация үшін мегаполиске 6 түрлі препарат жеткізілген алматыда екі күнде 315 адам ревакцинациядан өтті қазір қалада коронавирусқа қарсы екпенің үшінші дозасын медицина мен күш құрылымдарының қызметкерлері педагогтар медициналық әлеуметтік мекемелердің мамандары салдырып жатыр мамандардың айтуынша барлық емханада ревакцинация науқаны қарқынды жүріп жатыр сондай алып шаһарда файзер вакцинасын алуға ниеттілер қатары көбеген жасөспірімдер жүкті келіншектер мен бала емізетін аналардың белсенділігі артып келеді бүгінде қала бойынша 132 вакцинация пункті жұмыс істеп тұр алматы қаласы қоғамдық денсаулық басқармасының мәліметінше 12 күн ішінде Pfizer вакцинасы емізулі баласы бар екі мыңнан астам 530 жүкті әйелге және 12 жастан асқан 6 мыңға жоқ жасөспірім салынған оңтүстік кореяда соңғы тәулікте 4116 адам коронавирус жұқтырған бұл рекордтық көрсеткіш аурухананың жансақтау бөлімінде орындар 69 тоғыз пайызға ел астанасы сеулде 83 үш пайызға толы дәрігерлер қосымша төсек орындармен жабдықтауды шұғыл қолға алды елде пандемия басталғалы төрт жүз жиырма мыңнан аса адам коронавирус жұқтырып үш мыңға жуығы қайтыс болған ал еуропа мен азияның кей бөліктерінде наурызға қарай коронавирус жеті жүз мыңдай адамның өмірін қиюы мүмкін дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы осыны ескертіп отыр қазір қарт құрлықта вирус қайта өршіді франция германия мен грекияда толық вакцина салдырған азаматтарға екпенің үшінші дозасын алу міндетті болмақ Бұған қарамастан еуропаның кей елдерінде шектеу шараларын еңгізуге қарсы шерулер өтіп жатыр мысалы нидерландыда жартылай локдаунға қарсы тұрғындар бұған дейін бірнеше түн қатарынан тәртіпсіздік ұйымдастырды түрік лирасы бүгін тағы үш пайызға әлсіреді ал өткен тәулікте он бес пайыздай құнын жоғалтқан еді валюта бағамының төмендеуіне инфляция мен оның экономикалық зардабы едәуір әсер еткен айта кетейік түрік ақшасы он күн қатарынан құнсызданып жыл басынан бері қырық үш пайызға жақында президент реджеп тайып ердоған орталық банктың пайыздық мөлшерлемені төмендетуін қолдады оның сөзінше мұндай монетарлық саясат елге инвестиция тартуға экспортты арттырып жаңа жұмыс орындарын ашуға көмектеспек алайда мемлекет басшысының бұл мәлімдемесі қаржы нарығында доллардың қымбаттауына кеп соқтырды бүгін калифорниядағы әскери космодромнан ғарыштық камикадзе ұшырылды құны 325 миллион доллар тұратын аппараттың мақсаты бар жылдамдық пен өзінен үлкен астероидты соғып оған тойтарыс беру бұл жоба дарт деп аталады ол еуропа ғарыш агенттігімен бірлесіп жерді планетарлық соққылардан қорғау үшін жасалған ғалымдардың сөзінше жерге әзірше ешбір астероидтан қауіп жоқ алайда кей қарағанда жермен қақтығысуы мүмкін ондаған аспан денесі бар солардан сақтану әзірге әзірлік қажет ғалымдар қазақ өзбек әскерелерінің қамқорлық 2021 бірлескен оқу жаттығуы өтті Термес полигонында құрамалардың машығы бақыланды мақсат аймақта жағдай ұшыға қалса түрлі оқу жаттығуларының міндеттерді өзара шешу мен қызмет ету деңгейін арттыру жаттығу кезінде іздеу барлау тұтқиыл шабуылдардың алдын алу және мобильді әскерилендірілген топтарды жою тапсырмалары орындалды өңірлік және жаһандық қауіпсіздік оның ішінде ауғанстандағы ақуал туралы да айтылды сондай ақ өзара қарым қатынасты нығайту әскери білім беру және кадрлар даярлау жайы талқыланды қос елдің қорғаныс ведомстволары арасында 2022 жылғарын алған жылға арналған ынтымақтастық жоспары бекітілді қазақстан мен Түркменстан аралығындағы байланыстар одан әрі нығая түспек бұған себеп бір ай бұрын қазақстан президенті қасым жомарт тоқаевтың көрші мемлекетке іс сапармен барып келуі осыған дейін қос мемлекет арасындағы құқықтық саладағы 20 шақты құжатқа қол қойылды екі мемлекет арасындағы тоқыма ауыл шаруашылық пен энергетика бақтар бойынша тығыз әріптестік бұрыннан бар қазіргі уақытта атамекен ұлттық палатасы түрікменстанның өнеркәсіп пен кәсіпкерлік одағымен бірлесіп жаңа тауарлар тізімін бекітіп екіжақты тауар айналымын ұлғайтпақ түрікіменстанның халықаралық деңгейде бейбітшілік идеясын жүзеге асыруға үлесі зор по инициативе жыл түрікменстанның бастамасымен бейбітшілік пен сенім жылы деп жарияланды бұл шешім халықаралық деңгейде де алыптыр. біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясында 73 мемлекет түрікменстанның осы идеясын мақылдады ел тәуелсіздігінің отыз жылдығына орай қазақстан республикасының қылмыстық кодексіне түсініктеме атты үш томдық кітаптың тұсаукесері өтті жинақ қазақ және орыс тілдерінде жарық көрген құқық қорғау қызметкерлері ғалымдар оқытушылар мен заңгерлерге және студенттерге арналған кітаптың авторы қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері исидор барчашвили жиынға парламент депутаттары польша ресей түркия жоғары оқу орындарының ғалымдары мен еліміздегі заң саласының өкілдері қатысты аталған еңбек сарапшылар тарапынан оң алды болашақта еліміздің жоғары оқу орындарында оқытылуға ұсынылып отыр әзірге келіп ақпараттар Легосында эфирде жүзескенше.